астанада бочадан қалалық турнир өтті жарысқа алпысқа жуық адам қатысты бұл жолғы бәсеке пара олимпиадалық спортты елімізге әкеліп оны дамытуға үлес қосқан сұлтанбек орынбасаровты ескелуға арналған мүмкіндігі шектеулі жандар бірнеше жас деңгейі және бірнеше санат бойынша өзара мықтыны анықтады енді солардан қалалық құрама жасақталып алдағы қазақстан чемпионатына қатысады ішкі біріншілік бірінші маусымда өтеді турнир ұйымдастырушылардың айтуынша мұндай сайыстар мүгедектігі бар балалардың қоғамға бейімделуіне ықпал етеді сенат Тұрағасы әрі республикалық ботча федерациясының президенті мәулен әшімбаев спорт саласында да инклюзивті орта қалыптастырудың маңыздылығына тоқталды елімізде мүмкіндігі шектеулі азаматтарды балаларды қорғауға үлкен мән берілуде бұл мәселе біздің президентіміз қасым жомарт Кемел тоқаевтың да басты назарында соңғы жылдары парламентте біраз осы бағытты дамытуға мүмкіндігі шектеулі адамдарды қолдауға оларға инклюзивті ортаны қалыптастыруға бағытталған көптеген заңдар қабылданды мемлекеттік органдардың тарапынан да көптеген жұмыстар жасалуда